Ақтөбеде 55 жастағы әйелді айуандықпен өлтірген күдіктіге үкім шықты. Сотталушы автокөлік үшін адам өлтіруге дейін барған. Енді ол 22 жыл өмірін түрмеде өткізетін болады. Окончательно Усенову назначить 22 года лишения свободы с отбыванием наказания в учреждении уголовной исполнительной системы средней безопасности. Үкім тыңдауға кісі қолына мерт болған марқұмның жақындары ғана келді, ал сотталушы тарапынан ешкім жоқ. 44 жаста Қасымхан Үсенов соңғы сот отырысында бетін көлегелеумен болды. Осыдан 5 ай бұрын 55 жастағы әйел автокөлігін сатпақшы болады. Сотталушыға клиент болып хабарласып, көлікті көрмекке кездеседі. Қала сыртына қарай шыққан кезде рүлде отырған әйелді белдікпен қылқындырған. Демі таусылған кезде мәйітті сол маңдағы ағаш арасына апарып тастай салған. Ең сорақысы өлікті адам танымас үшін бетін пышақпен тілгілеген. Сөйтіп, құны 150 мың теңгелік алтын алқасын шешіп алған. Енді осы қылмысы үшін 22 жылға бас бостандығынан айырылды. Марқұм қылмыскер қылқындырып жатқанда 112 нөмірін теріп көмекте сұраған. Бірақ кезекшілікте отырған құтқарушы қоңырауға мән бермеген. Осыдан 2 ай бұрын төтенше жағдайлар департаментінің ол қызметкері 2 жылға шартты түрде сотталған еді. Марқұмның туыстары сотталушыға кескен жазамен келісетіндерін айтады. 22 жыл деген енді үкімді сот мырза беріп отыр ғой, енді прокурор 23 жыл беріп еді, енді біз өмірлікке деп қанағаттанып тұрмыз, енді өмірлік жаза болса өмірлікке жіберер еді. Өмірлік деген жаза болмай тұр ғой енді заңда. Адам орнына келмейді енді. Ол да қыз асырап отыр екен. Бір Аллаға тапсырдым.